Өңірде жыл басынан бері 225 өрт оқиғасы тіркелген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 4%-ға көп. Дені көлік пен тұрғын үйлерде орын алған. Мұны Бақ-өкілдермен өткен брифинг барысында төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Мұрат Мұханов мәлімдеді. Тілсіз жаудың алдын алу мақсатында бүгінгі таңда 1000-нан аса түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Төтеншеліктер тұрғын үйлердегі өртті болдырмау үшін тұрғындарға жылу беру маусымы кезінде қауіпсіздік қағидаларын сақтауды сұрайды. Егер ережені ұстанбаса, арты адам өміріне қауіп төндіріп, қайғылы оқиғаға апаруы мүмкін, дейді олар. Өртте қаза болған адамдар саны 6-ау, былтыр жылғымен салыстырғанда 16%-ға көбейіп отыр қаза тапқандар саны. Жарақат алғандар саны 56%-ға азайып отыр, өрттен шыққан шығын 22%-ға азайып отыр.